Кешар қадірлі көрермен қауым төрелік хабарының бүгінгі шығарылымы осыдан 2 ай бұрын қолданысқа енген әкімшілік рәсімдік процестік кодекске арналмақ. 1 шілдеде еліміз бойынша әділет жүйесі іске қосылды. Әкімшілік әділеттің миссиясы билік органдарымен даудамайда әлсіз топты қорғау жаңа заң Ақмола облысында қаншалықты жүзеге асырылып жатыр. Кез келген заңнамада ең алдымен қарапайым халықтың мүддесі қорғалуы тиіс. Бұл тұрғыда кодекстің айшықты тұстары қайсы? Хабардың бүгінгі спикері Ақмола облыстық мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының судьясы Бақытжан Дәуренбекұлы Жарылғасов. Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіз. Жаңа кодекс жеке және заңды тұлғалар мен мемлекеттік орган арасындағы дауларды шешудің тәртібін қаншалықты реттейді? Әңгімемізді алдымен осыдан бастасақ. Өздеріңіз білетіндей, Қазақстан Республикасының президентімен 2020 жылы 29 маусымында қолы қойылып, осы биыл 21 жылы 1 шілдеден бастап осы енгізгелі отыр өз жұмысына. Енді жаңа заңымыз еліміздің азаматтардың, заңды тұлғалардың жаңа құқықтары мен бостандықтарын мемлекеттік органдардың заңсыз әрекеттерінен қорғау үшін қабылданған кодекс. Әкімшілік рәсімдік процесті кодексіміз мемлекеттік органдар мен жеке және заңды тұлғалар мен арасындағы жария құқықтарды іске асыруға байланысты қоғамдық қатынастарды реттейтін заң. Бұл кодекс сотқа дейінге сотта да жаңа лауазымды адамдар мен мемлекеттік органдардың қабылданған шешімімен келіспеген жағдайда мемлекеттік орган мен жеке заңды тұлғалар арасындағы дауларды шешуге реттейтін заң. Жай сөзбен айтқанда, қарапайым адам мен қолда билігі бар адамдармен теңестіруге арналған заң. Ел даусыз болмайды, ер жаусыз болмайды дегендей, осы кодекстің бағытымен бүгін біздің Қазақстанымызда мамандандырылған ауданаралық әкімшілік соттар ашылып жатыр. Әрбір облыстық орталықтарымызда, Нұр-Сұлтан қаласында, Алматы, Шымкент қалаларында 2 айдан астам жұмысын атқарып келе жатыр. Соттардың жаңағы бағытымен облыстық соттарда да апелляциялық алқасы, жоғары соттарымызда кассация алқалары құрылып жатыр. Бұл заңның өзгелерден артықшылығы неде? Аталған кодекстің бірнеше принципі бар екенін білеміз. Енді осыған қысқаша тоқталып өтсек. Дұрыс айтасыз, енді жалпы принциптер дегеніміз ол заңдылық, теңділік, бейтараптық деген ол барлық енді көбінесе кодекстерде көрсетілген. Енді біздің нақты әкімшілік рәсімдік процестік кодексіне келсек, бұл енді бірінші принципіміз анықтық принципі деген. Ол не дегеніміз? Бұл азамат ұсынған құжаттары мемлекет орган теріс деп дәлелдеп бермегенше осы құжат заңды, осы құжат анық деп есептеле береді. Екінші принципіміз бұл өте бір үлкен принципіміз деп ойлаймын. Ол соттың белсенді рөлі деген. Ол дегеніміз жаңағы сот өз қалауымен дәлелдемелерді жинай береді. Оған даудың барлық мән-жайларын анықтайды. Талапкерге мысалы формальды қателер жіберсе, оған түсіндіріп көмектесе береді. Баяғыда енді азаматтық процесті кодексі ондай болмаған. Мысалға олай істейтін болсақ, ол жаңағы процестік емес, байланыс деп шу шығаруға мүмкіншілік болған енді тараптардан. Енді қазір ондай принцип бар болғасын, енді өзіңіз білесіздер де, көбінесе жаңағы құқықтық сауатсыздық деген де бар енді азаматтарымыз арасында. Соларды қолдарынан жетектеп, кәдімгідей түсіндіріп, осының бәрін айтып береміз. Енді бұл жағдайда да жаңағы мемлекеттік орган өзінің дұрыстығын дәлелдеуге бізге міндетті. Бұрынғы кодекс бойынша қарапайым халық келген өзінің дәлелдемесін өзі ұсынуы керек болатын. Қазіргі бұл кодексте қарапайым халық өзінікін дәлелдемейді, керісінше мемлекеттік орган дәлелдеуі тиіс. Дұрыс, мемлекеттік орган ол тек қана өзі бәрін дәлелдеп беру керек бізге. Тағы да бір жақсы өзгеріс ол сот шешімдерін орындау принципі. Ол дегеніміз соттар өз шешімдерін орындалуын аяғына дейін бақылай береді. Орындалмаса жауапты тұлғаға ақшалай өндіріп алу жаңа айыппұл салынады. Ол мысалға 2 ай ішінде орындалу керек. Орындалмаған кезде өзіміз осыны жауапты адамды шақыртып, жаңа үстінен айыппұл қосамыз. Сосын тағы да бір жақсы бастамамыз ол жаңағы татуластық деген. Татуластыру мемлекеттік органдарда ондай болмаған, оларға тиім болған. Енді жаңағы біздің мына Қазақстан Республикасы әкімшілік рәсімдік процестік кодексі оған енді жол ашып жатыр. Кейде білеміз, иә, мемлекеттік органдар лауазымды тұлғалар өздері біледі жаңағы дұрыс істемеген. Егер де олардың қалаулары бар болса, олар өздері өзгерте алса, онда сол жолмен жүріп, өздері өзгертіп, жаңағы медиация тәртібімен бе, партисипативтік жолмен бе, соны аяқтауға құқымыз бар. Одан кейін жаңағы әкімшілік іс ақылға қонатын мерзімде қаралу керек. Ол 3 айдан аспауы керек. Баяғыда енді жаңағы салыстырған азаматтық процесс кодексімен болса, ол неғұрлым азаматтық процесс кодексі, ол уақыт неғұрлым көп болған.
Сондықтан жаңағы өзгертулер өте бір жақсы деп ойлаймын. Жаңағы біздің мынау процесімізде сот процесс болып атқанда, мысалға да, біздің соттың талабын мемлекеттік орган немесе лауазым тұлға оны істемесе, оны орындамаса жауапкершілікке тарта аламыз. Ол көрсетілген уақытта мысалға пікір бермесе, немесе сотта жақтар бір кешігіп келсе, немесе тәртіп бұзса, сол кезде біз жаңағы өзіміз сотта отырып осы ақшалай өндіріп алуды сала береміз. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, қаралу мерзімі 3 айдан аспауы тиіс деп. Жаңа кодекс бойынша. Ал егер белгілі бір себептермен түрлі жағдайлар болады ғой енді, 3 айдан асып кеткен жағдайда ол не болады? 3 айдан асып кеткен жағдайда да ондай да енді әлі енді қолданысқа енгенде 2 ай уақыт болды. 2 ай өткөсін. Енді ондай нәрседе енді тараптардың өздерінің қалауы мен және өтініштерімен біз ол мерзімді тағы да 3 айға созып уақыт бере аламыз. Бақытжан Дәуренбекұлы, жаңа өзіміз әңгімеміздің басында айтып өттік қой, бұл кодекстің қолданысқа енгеніне 2 ай ғана уақыт өтті. Осы 2 айдың ішінде әкімшілік сотта қанша іс қаралды? Үлеспен салыстырып қарағанда қаншасы қарапайым халықтың пайдасына шешілді? 2 ай ішінде біздің сотымызға 206 әкімшілік іс келіп түсті. Енді оның арасында жаңағы дұрыс соттылығы бізге жатпайтын істерді қайтарып жердік, жаңағы кейбір адамдар талап арыздарын өздері қайтарып беріңіздер деген, олар болмаса жаңағы 100-ден астам істің біз 20-сынан аса бітірдік. 20-дан көп ісінің 33% жаңағы біздің азаматтарымыздың, жеке тұлғалардың, заң тұлғаларының пайдасына шешілген. Кодекс әлі жоқ кезде, азаматтық процестік кодексі болғанда 15% заңды тұлғалар және азаматтар мемлекеттік органмен соттасқанда тек қана 15% жығатын. Енді қазір бұл процентімізді, жаңағы пайызымызды өзіміз көтеріп, басқа бір деңгейге шығып жатырмыз. Енді ары қаратай үміттеміз, оны ол пайызды тағы жоғарылатамыз ба деп. Бұрындары 85% сонда мемлекеттік органдардың пайдасына шешіліп отырған ғой. Пайдасына шешіліп отырды. Енді ондай статистикамыз бар. Онда айту керек, енді қазір тағы толтырып кетейін. Көбінесе қазір енді біздің сотымызда жаңағы сот орындаушылардың істерін заңсыз деп тану көп істер өте көп түсіп жатыр. Жаңағы салық органымыздың жаңағы шешімдерімен келіспеген жағдайда да көп, жер мәселесі бойынша да өте көп даулар қазір енді істер бізге келіп түсіп жатыр. Шешімді шығару барда оның орындалуын қадағалау бар. Осы қаншалықты орындалады, оны қадағалаудың тетігі қандай? Сот шешімі күшіне енгенсін, жаңа біздің төлек деген программаларымыз бар. Ол күшіне енген күні, мысалы, орындалуы бір 10 күн мысалы мерзім беріледі. 10 күннің ішінде орындалмаса, онда ол міндетті түрде жаңағы мәжбүрленіп, жаңа сот орындаушыға жіберіледі. Бірақ та жібергенге дейін орындалмаған күні біз бақылауда ұстап, жауапты тұлғаны өзімізге жаңа жауапкершілікке тартамыз. Ал егер мүлдем орындалмаған жағдайда қандай шара қолданылады? Ондай болмайды, ол мүлдем орындалмаған деген, онда ол сот орындаушыға жіберіледі. Сот орындаушы заңдағы көрсетілген барлық нәрсені заңдылығымен орындатқызады. Өйткені ол орындамаса ертең қылмыстық іс қозғалады, одан кейін қамауға алынады, одан кейінгі тетіктері жүзеге асырылады. Жаңа өзіңіз бір әңгімеңізде айтып өттіңіз, мынау татуластыру тәртібімен де осы істер қаралады деп. Медиация тәртібі бойынша осы 2 айдың ішінде қанша іс қаралды? Медиация тәртібімен енді қазір біз 4 іс бітірдік. Ол да енді аз емес. Өйткені медиацияға келу, мысалы, мемлекеттік органдар оларды өз дұрыстығын бізге дәлелдеп бере береді, айта береді осылай ба. Бірақ та бізді анығын көрсетіп, дұрыс емес істеген істеріне келтіріп, оларды түсініп, жаңағы талап қоюшының да пікірін тыңдап, сондай жағдаймен жаңағы енді 4 медиацияға келіп, сонымен аяқтадық жаңағы татуластықпен. Мысалы келтіріп берсем, салық органымыз өз бұйрығымен жаңағы салық төлемеген борышкерге меншігін алып қояды. Одан кейін аукционға шығарып, жаңағы меншігін енді сатуға дайын болып аукционын өткізейін деген кезде борышкер сотқа келіп өз талабын береді. Осы салық орган іс әрекетін заңсыз деп таңыз деп. Одан кейін енді борышкердің айтуы бойынша мына салық орган бағалау жүргізу жаңағы өз мүлкін өндірісі дұрыс істелмеген, бағаны төмендеткен, меншігін түгендемеген бар нәрсені бәрін жазбаған, сондықтан осы себептермен бізге келген. Процесс өткізу кезеңінде салық органының дұрыстығын, бұрыстығын да көрсетіп, борышкерге кінәсі бар екендігін көзін жеткіздіріп, сол медиациямен аяқтадық осы процесімізді. Әкімшілік, рәсімдік, процестік кодекстің тарихы тереңде жатыр десек қателеспейміз. Осыдан жарты ғасырлық тарихы бар екен. Әкімшілік әдептіліктің атасы Германия болған, ол алдымен жаңағы судьялары императорға қарсы, мемлекеттік органдарға қарсы дауларды қарайтын, содан кейін 50 жыл бойы жинақтаған тәжірибелерін заңнамаларына енгізе бастады. Сонымен бүкіл Еуропа
Одан кейін посткеңестік кеңістіктеріміз қабылдай бастады, ТМД елдеріміз қабылдай бастады, Балтық жағалаулары, одан кейін Әзербайжан, Грузия енді біздің көршілес мемлекетіміздің Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстанда осы кодексті қолданғалы көп жылдар болды. Енді мысалға келтірейін, бұл Әзербайжанның статистикасын алсақ, мемлекеттік органдармен соттасқан қарапайым халықтың пайдасына 86% даулар шешілетін болатын. Көрдіңіз ба? Енді жаңағы біздің статистикамызды айтып кеттім ғой. Сондықтан біз осы елдердің жаңағы Еуропаның оң тәжірибесін көріп, азаматтарымызға бизнеске деген осы кодекстің пайдасы зор екенін айқындап қабылдап алдық. Бақытжан Дәуренбекұлы, тағы да қайталап айтайық, бұл кодекстің қабылданғанына 2 ай ғана уақыт өтті. Судьялардың біліктілігін арттыруда ең маңызды мәселе болып табылады ғой. Осы кодекс жарыққа шыққанға дейін біраз судьялар мынау жоғарғы сотта түрлі вебинарларға қатысып, түрлі семинарлардан біліктілігін арттырған екен. Өздеріңізде бұл мәселе қалай шешілді? Мына жоғары сот семинар өткізді, 2 айлық курстар өтті, біліктілігімізді арттырып, кодексті қалай дұрыс пайдалану керек. Өйткені бұл кодекс өзі жұқа болса да, бірақ та өте нұсқалы, өте маңызды. Сондықтан бұл кодекстің ішінде өте көп даулардың мысалға шешетін жағдайлары бар. Судьялардың біліктілігі туралы айттық. Енді осы сотқа келіп түсетін істерді мемлекеттік тілде қарастыру мәселесі. Сот саласындағы терминдердің өзі қиынырақ түсіп жатады ғой. Екіншіден, қос тараптың таңдауы бойынша да іс жүргізіледі. Мемлекеттік тілде қанша іс қаралды осы уақыт аралығында? Осы уақытта енді былай қарасақ, енді бұл тіл мәселесі бізде енді өзіңіз білесіздер, елбасының қойған бір бағыты, президентіміздің жаңа қолдауымен бүгін енді біздің Ақмола облыстық сотының Досжан Сармақұлының үлесімен біз мамандырылған ауданаралық әкімшілік сотымыз 26.7% мемлекеттік тілде қаралып жатқан істерді аяқтадық. Ол жалпы мына облыс бойынша қаралып жатқан соттардың істері бойынша енді 8%-ына көп деп айтуға болады, бірақ та дегенмен енді өзіңіздеріңіз түсініп тұрсыздар, жаңағы 2 ай енді көрсеткіш емес, бірақ та бұл бағытта жұмыс істейтін шаруа әлі де өте көп. Сондықтан мына мемлекеттік тілді жетілдіру мәселесі әрі қарай жалғастыра береміз. Шыныменен бұл енді талап, арыз қалай беріледі, сол тілмен әрі қарай жұмысымызды жалғастыруымыз керек біз. Ең басында, ең бірінші процестерде құқықтар мен міндеттерін түсіндіргенде талаптарға біз ең бірінші сұрағымызды тіл мәселесін шешеміз. Қай тілде сіздер меңгересіздер? Қай тілге сіздер осы процесті өткізулеріңіз керексіздер? Өйткені қарапайым адамымыз бір адвокатқа барады, немесе бір заңгерге барады. Олар енді заңгерлер көбінесе біздің енді қалай айтқанмен кішкене орысшаға жақын. Сондықтан оларға өздеріне ыңғайлы орысша тілмен беруге. Мысалға жаңа адвокаттан сұраймын, сіз неге орысша беріп отырсыздар? Өздеріңіз енді сөйлеп отқан көріп тұрмыз ғой, талапкер екеуі. Ол кісі қазақша бізге жауап береді, бізге сұрақты бәрі қазақша қояды. Енді адвокат жанымызда отыр. Көбінесе осы адвокаттар жаңағы орыс тілін бізге ыңғайлы деп өздерінің жауаптарын береді, бірақ та оны біз түсіндіріп, одан кейін біз айтамыз, онда аудармашы шақырайық. Егер бұл кісі мемлекеттік тілде сөйлеймін десе, сізге аудармашы берейік. Онда екеуіңіз де енді аралығыңыздағы жаңағы түсінбеушілік болмасын. Жауапкер жақта енді өздеріңіз айтып тұрғанда бұл мемлекеттік органдар. Мемлекеттік органдар әрдайым өздерінің заңгерлері, олар қазақша еркін меңгермесең де қазақша жауабын береді. Осы 2 айдың аралығында, егер қателеспесем, әкімшілік сотқа 206 іс түсті дедіңіз. Соның қаншасы қазақ тілінде жүргізілді? Соның 30-ы қазақша берілді, оның енді 23-ы қазақша аяқталып бітті. Қазір әлеуметтік желінің қарыштап дамыған кезеңі. Осы уақыт аралығында жаңа әкімшілік рәсімдік процестік кодексті әлеуметтік желілерде жариялау, оны қарапайым халыққа түсіндіру тұрғысында қандай жұмыстар жүргіздіңіздер? Халыққа жеткізу мәселесі, осындай әкімшілік рәсімдік процестік кодексі бар екендігін, осындай жаңа соттар, мамандырылған аудандық әкімшілік соттар ашылып жатқан, бұл енді бұқаралық ақпаратпен, құралдармен жұмысты істеп келеміз. Осы жылдың ақпан айынан бастап, бүгінгі күнге дейін енді осы әкімшілік рәсімдік процестік кодексіне арналған 193 мақала жарияладық. 29 рет теледидар арнасында видео материалдар өздеріміз жеткізіп жасадық іс-шара. 244 пост енді орнаттық. Бұл енді әлеуметтік желілерде, жаңа Facebook-та бар, ғаламтордың барлығы енді сайттарында мүмкіншілікше. Жалпы 470 іс-шара жасадық. Бақытжан Дәуренбекұлы, сіздердің жұмыстарыңыздың ауқымының қандай екенін білеміз. Күнімен сол сіздерге келіп түскен істерді қарау, онымен танысу, оның заңдылығын, заңсыздығын бәрін тексеру біраз уақыт алады. Дегенмен әлеуметтік желіде өзіңіз қаншалықты белсендісіз? Біз жұма сайын 200 рет
пост қоямыз, газет журналдарымызға бір-екі рет мақала жұмасына біздің шығып отырады. Кодекс қабылдамай тұрып, ол нәрсені біз өте қатты жаңағы жүргізіп жүрдік. Өйткені ол халық білсін деп жаңағы осындай бар екендігін жылдың басынан бастап өте жақсы атқарып келеміз енді. Қызметіңізден бөлек сол әлеуметтік желіде не қызықтырады? Қандай дүние оқисыз негізінен? Әлеуметтік желіні алсақ енді жаңалықтарды енді ең біріншісін бәрін соны оқимыз. Тарих жағынан кішкене соған қызығам. Үлкен аталарымызға, билерімізге болып істеген нәрселерін, дауларды қалай шешкендерін өте қызығып, күнде кешкелік енді оқып шығуға тырысамыз. Әділ бидің елін дауарламайды, әділ патшаның елін жауарламайды деп халқымызға амандық, елімізге бейбітшілік тілегім келіп отыр. Мемлекеттік органдар мен қарапайым халықтың арасындағы дауларды заңдық тұрғыда шешуге үлес қосып жүрген алтын көпір өздеріңізсіздер. Заң мемлекеттің 9 қабат тор көзді сауыты дейміз. Жаңадан құрылған құрылымның атқарып жатқан жұмысы да ауқымы осы істе өздеріңізге қажыр қайрат тілейміз. Бүгін біздің сұхбатымызға келіскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Қадірлі көрермен қауым, төрелік хабарының бүгінгі саны осымен аяқталды. Амандықта қауышайық. We'll be right back.